Тақырыпқа сабақтас. Бабын тапсаң, ұлтарақтай жерден де мол өнім алуға болады. Бұл ауласының 8 соттығынана тұқым егіп, оның жемісін татып отырған бағбанның пайымы. Күтімді егін бітімді демекші, жер анадан ырзық несібесін айырып отырған қария Ағыбай Махамбетовтің жайқалған бақшасынан әріптесінің репортажы. Шіліңгір шілденің бел ортасынан да асып түстік, яғни бақшадағы көкөніс пен жемістің алды пісіп бастады деген сөз. Бау бақшадан жақсы өнім алу үшін оны дұрыс күтіп баптау қажет. Ал дәл қазір біз өз ауласын көркейтіп, түрлі жеміс-жидекті өндіріп отырған 75 жастағы Ағыбай атаның бақшасында тұрмыз. Көріп тұрғандарыңыздай, мұнда көкөністің де жемістің де түр-түрі бар. Ағыбай ақсақалдың негізгі мамандығы автомеханик, ал бау-бақша ісі оның сүйікті кәсібі. Өмірінің басым бөлігін қара жұмысқа арнаған қария бақшасына көңіл бөлуді әсте ұмытпаған. Олай дейтін себебіміз 40 жылдан астам уақыт осы кәсіпті жанына серік етіп келеді. Жыл сайын көктемде ауласына түрлі гүлдер мен көкөніс егіп, жеміс ағаштарын, бау-бақша дақылдарын отырғызады. Шілде, тамыз айларында еткен еңбегінің жемісін тату нәсібі бұйырады. Қазіргі таңда бағбанның ауласында қияр, қызанақтан бастап қызылша, сәбіз, картоп сынды көкөністер мен алма, алмұрт, шабдалы секілді жемістер жайқалып тұр. Жемісінде көбіне жүзім. Жүзім бар менде. Алма, алмұрттар енді алды жеміс бере бастады енді. Ол енді 5 жылдан кейін бастап береді ғой. Алды беріп тұр. Сосын мына бау-бақшаның яғни жұртта жоғы да бар. Кәріс қауын дейді, мынандай орысша агур дыня дейді екен. Соны іздеп жүрмін неше жылдан бері. Осы биыл таптым да, кеште егіп қалдым. Оны үйде егіп, ертерек майдың бас кезінде жеуге болады екен. Қиярға ұқсайды, бірақ тәтті болады. Үлкендігі қиярдың шамасындай болғанмын. Сосын әңгелек жүгерінің бір-екі сортын ектім. Биік боп 3 метрге дейін өсетін жүгері бар. Баптасаң не нәрседе жемісін береді. Бағбан бақшасының топырағын тыңайтып тұруды да дәстүрге айналдырған. Олай болмаса, жыл сайын еге бергеннен жер тозып, өнімділік азая түседі екен. Қария малдың тезегінен гумыс жасап, Калифорния құрт арқылы қара жерден торф топырағын жасамақ ниетте. Айтуынша, бұл тыңайтқыштың таптырмас түрі. Мынау енді менің Калифорния құрты деген құрт. Яғни бұның керегі көңді шертеді, көңді гумыс қайналдырады, яғни қарашырық базарда сатып тұрады ғой. Міне, Калифорния құрты деген осы. Бағбан бірнеше жылдық тәжірибесіне сүйеніп, тұқым егудің қырсырларын да айтты. Мәселен, қауын тәтті болу үшін тұқымын суға бастырар алдында бір қасық бал немесе қан сеуіп егу қажет. Сонда қауынның дәмі тіл үйірердей тәтті болады дейді. Бұл тек бір ғана мысал. Бақшаны баптауда ізденісі мен тәжірибесін қатар алып жүрген қарияның тынымсыз еңбегі өзгелерге үлгі боларлық. Шілденің аптап ыстығында көкөністер мен жемістерді күніне 2 рет суғарып тұруға жет. Ал сәбіз, қызанақ, қияр сынды бақша өнімдерін арам шөптерден тазалап, оларға зиянкестердің кедергі келтірмеуін қадағалаған жөн. Ағыбай ата мұндай істен әсте қашпайды, себебі бұл бағбанның сүйіктісі. Гүлая Шекова, Рамазан Жүсіпбек, Қанат Махамбетов, Қызылорда телеарнасы.